Хабарымыз жалғастырамыз. Ауылдық жерлердің жолдары жөнделіп, инфрақұрылымы жаңғыртылады. Елбасының былтырғы жолдауында айтылған ауыл аймақты қолдауға бағытталған жобаны іске асыру жұмыстары басталды. Елді мекендердің әлеуметтік ортасын жаңғыртып, жағдайын жақсарту үшін қазынадан қомақты қаржы бөлінеді. Бұл туралы бүгінгі үкімет отырысында айтылды. Осы мақсатқа жыл сайын тек республикалық бюджеттен 30 миллиард теңге жұмсалмақ. Жергілікті әкімдіктердің қаражаты тағы бар. Бұл үлкен қаржы алдымен қандай ауылдарға жұмсалмақ және қанша елді мекеннің әлеуметтік инфрақұрылымы жаңғыртылады. Үкімет отырысынан тілші бейнематериалы. Бүгінде Қазақстан халқының 42%-ан астамы, яғни 8 миллионға жуық адам ауылда тұрады. Алайда урбанизация қарқынымен көпшілік ақырындап қара шаңырақтан көшіп қалаға келуде. Еліміздің солтүстік аймақтарында болашағы жоқ деген елді мекендердің де саны артып келеді. Қазақстан секілді аграрлы мемлекет үшін тіршіліктің темірқазығы болған алтын бесіктің бойына қан жүгіртіп ахуалын жақсарту аса маңызды. Мемлекет 2025 жылға дейін арнайы бағдарлама әзірлеп, кезең-кезеңмен жергілікті жерлердегі мәселелерді шешуді көздейді. Жоба шеңберінде әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымды дамыту, ауыл халқының әлеуметтік игіліктер мен мемлекеттік қызметтерге қол жетімділігін қамтамасыз ету және жалпы жайлы өмір сүру ортасын қалыптастыру бойынша бірқатар міндеттерін шешімі табылатын болады. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша бөлінген 30 миллиард теңгенің шапағатын биыл 52 елді мекен көреді. Олардың дені болашағы зор деп есептелетін аудан орталықтары. Орта есеппен әрқайсына 670 миллион теңге бөлінбек. Үкімет басшысы бұл жерлердегі негізгі жұмыстарды 42 айына дейін аяқтауды тапсырды. Әлеуметтік инфрақұрылым объектілерін, мектептер, балабақшалар, денсаулық сақтау орындарын жөндеу, елді мекендердің шешіндегі жолдарды жөндеу жұмыстарын осы жылдың 42-ге дейін аяқтау қажет. Республикалық қазынадан бөлек әр аймақ өз бюджетінен қосымша ақша бөледі. Қазірдің өзінде облыстар 4.7 миллиард теңгені ауылдың гүлденуіне жұмсамақ ниетті. Үкімет сондай-ақ бұл жобаға меценаттар мен кәсіпкерлерді де шақырып отыр. Себебі қолынан іс келетін азаматтардың қамқорлығына алынған ауылдар көш ілгері. Оған жарқын мысалдар да жетерлік. Меценаттар мен демеушілердің қолдауымен Алматы облысында Жыланды ауылында, Ақмола облысында Родина ауылында, солтүстік Қазақстан облысында Новоникольск ауылында, Қызылорда облысында Нағи Ильясов ауылында және басқа ауылдарда іске асырылды. 2025 жылға дейін осы жобаның арқасында 2000-ға жуық тірек ауылдардың жағдайы жақсарып, әлеуметтік ортасы жаңғырады деп күтілуде. Бұл дегеніміз 6 миллионнан астам адамның өмір сапасы жақсарады деген сөз. Ал осы жоспар қағаз бетінде қалмай, нақты іске асу үшін жобалық офис құрылып, әр екі апта сайын атқарылған жұмыстың есебі тыңдалады. Шерхан Жамбулов, Сапархан Шәріпхан, Қазақстан ұлттық арнасы.